өткеннен кейін бағанағы өзінің триггері, мен керек емеспін, мені беріп жіберді, мен тастандымын, мен жалғыз сезінемін, жалғызбын деген түйсіктегі подсознаниядағы программа триггерлер іске қосылады. Сөйтеді да не істейді? Ата-анасына өкпе реніш басталады. Неге мені берді деп. Сосын сол ала алмай қалған, ата-анасынан ала алмай қалған махаббатты әйелінен іздей бастайды. Әйелі оған анасы бола алмайды ғой. Постоянно внимание, махаббат күтіп жүреді. Өзі іштей жалғыз сезініп жүреді. Іште кінәлау сезімдері көп болады. Мынау ата енесімен бірге тұрып жатқан жас жұбайлар, ерлі-зайыптылар бірінші үлкен баласын өмірге келген кезде үйіндегі ата енесі біздің баламыз деп емденіп алатын отбасылар бар. Өздеріңе керек болса бала туып алыңдар, бұл біздің баламыз деп айтады. Сөйтіп амал жоқтан сөйлеуде тұрғаннан кейін енді ата әжесі еркелете берсін деп солай көнеді. Сол кезде еркелетіңіз, дұрыс, ата әжесі еркелетсін, бірақ сен біздің баламызсың деп айтпау керек. Өйткені оның туған ата-анасы бар. Ол сіздің немереңіз. Немере ретінде қабылдауыңыз керек, бірақ сен менің баламсың, мен сені туғамын деп кейбір жаңағы енелер сөйтіп айтады. Ол дұрыс емес. Өйткені қарға баласын аппағым дейді. Кез келген даже жануар баласына мейірім төгіп отырады. Ал енді ата-әже қанша мейірім бергенмен бәрібір анасының берген махаббатындай әкесінің берген мейірім махаббатына жетпейді. Сондықтан бала өзінің толық әке-шешесінің қасында махаббатына тойып өсу керек. Өйткені ол сол ала алмаған махаббатты өскен кезде, ересек өмірге өткен кезде не істейді? Сол ала алмай қалған махаббат пустота болып тұрады кеудесінде. Соны ойыннан іздейді, немесе жаңағы арақтан іздейді, немесе